Семейдегі ОВ-156-да 15 түзеу мекемесінің медбикесі жазасын өтеушілерге есірткі сатқан үшін сотталды. 27 жастағы азаматша өзі жұмыс істеп жүрген абақтыдағы сотталушыларға гашиш есірткісін алып өтпек болған жерінен тамыз айында қолға түскен. Оған қатысты сот процесі сол түзеу мекемесі қызметкерлерінің қатысуымен ашық түрде өткізілді. Айыпталушы өз кінәсін мойындады. Ауыр қылмыс санатына жататындықтан есірткі сатуға әрекеттенген медбике сот шешімімен 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Қылмыстық кодекстің 259-шы бабы 2-ші тармағына сәйкес айыпталушы кінәлі деп танылып, аталған бап бойынша 7 жылға бас бостандығынан айыру жазасына кесіледі. Жазасын ол жалпы режимдегі түзеу мекемесінде өтеуі тиіс. Сонымен қатар мүлкі тәркіленеді.